Қалалық мәслихат депутаттары орталық мәдениет және демал саябағына барды. Олар аумақты аралап, жыл басынан бері атқарылған жұмыстармен танысты. Депутаттар ең бірінші орталық цирк маңындағы алаңға барып атқарылған жұмыстармен танысты. Аумақтағы шұрық тесік болған жаяу жүргіншілер жол тақаудаған әретке келтірілген. Көгалдарда автоматты суару құрылғылары орнатылып, субұрқақ жөндеуден өтті. Отремонтировали фонтан. Көріп отырғандарыңыздай, орталық саябақтың жанындағы цирк аумағында бірқатар жұмыстар атқарылды. Қалалық мәслихат депутаттары оның жұмыстарымен танысып жатыр. Саябақты әлі де күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Орталық мәдениет және демалыс саябағындағы футбол, волейбол, баскетбол ойнайтын алаң күрделі жөндеу жұмыстарынан өткен. Жарықтандыру жүйелері жаңартылған. Маңайында велосипедке арналған жол мен арнайы тұрақ қарастырылған. Халық қалаулылары алаңдағы бірқатар кемшіліктерді байқап, ескертулер жасады. Біз қалалық депутаттармен және комиссия мүшелерімен бірлесіп орталық саябақты араладық. Биылғы жылдың басынан бері жүргізілген құрылыс жұмыстарымен таныстық. Әрине кемшіліктер де бар. Ол мәселелер болашақта шешімін табатын болады. Саябақта бұдан бөлік көлеңкеде отырып демалатын орында бар. Алайда мұндағы орындықтар мен үстелдері жаңартуды қажет етеді. Маңайдағы біраз ағаштарды кесу қажет болады дейді депутаттар. Орталық саябақтағы адамдар көлеңкеде отырып демалатын орында тұрмыз. Жөндеу жұмыстарының жасалғанын бізге баяндап түсіндірді. Бірақ та біраз кемшіліктердің бары байқалады. Жарықтандыру, орындықтарды бояу сынды тағы басқа да жұмыстар жасалуы қажет. Қалалық мәслихат депутаттары қала орталығындағы саябақтарылу барысында басшылығына өзінің бірқатар ұсыныстарын білдірді. Әділ Тілетайұлы, Талғат Әбдірахманов, бүлдірген Асхат, Сары қатерінасы.